Бәтерек ауданы Январцева ауылында тұрғын үй түгелдей жанып кетті. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметінен түскен мәліметке қарағанда оқиға өткен аптада болған. Сағат кешкі 8:15-те Совет көшесі 39-да бір мекен жайында тұрғын үй отқа оранды. 1984 жылы туылған тұрғынға тиесілі үй түгелдей жанып кеткен. Аумағы 20 шаршы метрді құрайды. Бұл тілсіз жау 21:58-де оқшауланып, 22:08 кеткенде толықтай сөндірілген. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Өрттің шығу себебі өрт қауіпсіздік ережелерінің бұзылуы. Құрметті Батыс Қазақстан облысының тұрғындары мен қонақтары, қысқы жылу беру кезеңінде электр желілеріне жүктеме күрт артады. Табиғи газ бен жылыту пештерінің тұтынушылары саны артып кетеді. Онымен бірге өрт қаупі де артады. Осыған байланысты облыс тұрғындарына отпен жұмыс істеген кезде абай болуға, электр аспаптарын жылыту пешін пайдалану кезінде қойылатын талаптарды және өрт қауіпсіздігінің барлық ережелерін сақтауға кеңес береміз.